Assalamu alaikum. Эфирде Хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтары, студияда жұмыс істейтін Азамат Әбілқайыр. Мемлекет басшысы экология және табиғи ресурстар министрі Ерлан Нысанбаевты қабылдады. Кездесу барысында Қасым Жомарт Тоқаев ірі кәсіпорындардың шығындарын азайту жөніндегі жоспардың іске асырылуын, сондай-ақ оған мониторинг жасау үшін автоматтандырылған жүйе енгізу ісін бақылауға алуды тапсырды. Сонымен қатар министрге жаңа экологиялық заңнаманы жүзеге асыруға және табиғи ресурстарды сақтауға қатысты міндеттер жүктеді. Президент министрлікке қарасты ведомстволардың материалдық-техникалық базасын жақсарту мен ұлттық парктердегі орман өрті ошақтары ерте анықтау жүйелерін тез арада енгізу керек екенін айтты. Және ағаш отырғызуға қатысты бағдарламаны жүзеге асыру мен қоқыс полигондары мәселесін шешудің кешенді тәсілдерін әзірлеудің маңыздылығына назар аударды. Елордадағы 3-ші жылу электр орталығы мен газбен жылыту станцияларын алдағы күзде іске қосу жоспарланып отыр. Олары сағатына 1100 кал энергия береді. Бұл Астанада жылуға деген сұранысты артығымен қамтамасыз етеді. Бүгін президент қабылдауында болған елорда әкімі Жеңіс Қасымбек осылай деді. Шаһар басшысы Қасым Жомарт Тоқаевқа Астананың әлеуметтік, экономикалық және инфрақұрылымдық дамуы жөнінде есеп берді. Биыл бас қалада 7 айда инвестиция көлемі 9,2% ұлғайып 678,5 миллиард теңгеге жеткен. Жыл соңына дейін жалпы соммасы 87 миллиард теңге болатын 25 инвестициялық жобаны іске асыру жоспарланған. Оның 15-і өңдеу өнеркәсібі саласында жүзеге асырылады. Сондай-ақ Жеңіс Қасымбек биылғы оқу жылында Астанада 11 мектеп салынатынын, оның 4-і қазір жұмыс істеп тұрғанын жеткізді. Жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында 2024-25 жылдары 90 мыңға жуық оқушыға арналған 24 білім беру нысаны бой көтереді. Оның 15-і қарқынды дамып келе жатқан Есіл және Нұра аудандарында салынбақ. Кездесу соңында президент қаланың әлеуметтік және инженерлік инфрақұрылымын одан әрі дамытуға, жылыту маусымына дайындығына және абаттандыру жұмыстарына қатысты бірқатар нақты тапсырма берді. Елімізде атом электр станциясын салу туралы референдум биыл өтуі мүмкін. Маңызды шараға орталық сайлау комиссиясы тас түйін дайын. Бұл жайында комиссия мүшесі Шафхат Өтемісов журналистерге берген сұхбатында мәлімдеді. 1 қыркүйектегі жолдауында мемлекет басшысы атом электр станциясын салу мәселесін референдумда халық шешетінін айтқан еді. Елдегі шаруалар субсидияға уақытылы қол жеткізе алмай жүр. Соның салдарынан пайызды қымбат несие алып шығынға батып жатыр. Бұл жайында мәжілістің жалпы отырысында Аманат партиясының мүшелері айтты. Бір ғана Ақмола облысында демеу қаржы алу бойынша 10 мыңнан аса өтініш аяқсыз қалған. Дәл осындай себеппен Жетісуда 1600 диқан субсидиядан қағылған. Оның үстіне қаржылай көмектің сомасы да жылдан жылға азайып келеді, дейді депутаттар. Биыл шаруашылыққа бөлінген субсидия көлемі 5,5% қысқарған. Тыңайтқыштарға субсидиялау 23%, пестицидтерге 27%, мал шаруашылығына 21%, бағаны тұрақтандыруға субсидиялау 20% қысқарды. Ауыл шаруашылығын субсидиялауға биыл бөлінген қаржы өткен жылы қарызды өтеу үшін жұмсалған. Ал биылғы тапсырыс бойынша 124 миллиард теңге тапшылық пайда болған. Мәжіліс Қазақстан Өзбекстан арасындағы энергия ресурстарын тасымалдау барысын бірлесе бақылау туралы келісімді ратификациялады. Яғни 2021 жылы жасалған келісімге сәйкес құбыр және электр желілерімен тасымалданатын газды және мұнай мен электр қуатының көлемін қос тарап қатар қадағаламақ. Бұл контрабанданың жолын кесу мақсатында жасалып отырған қадам. Екі ел өзара ақпарат алмасып, заң бұзудың алдын алады. Сондай-ақ кеденшілер қажет кезде қосымша рұқсат қағаздарын күтпей-ақ көрші ел аумағына бірден кіру мүмкіндігіне ие болады. Қазақстан Италияға құны 900 миллион доллардан асатын тауар өнімдерін экспорттауға дайын. Мұны премьер-министр елімізге ресми сапармен келген Италия министрлер кеңесі төрағасының орынбасары, сыртқы істер және халықаралық ынтымақтастық министрі Антонио Таянимен кездесу барысында айтты. Италия еліміздің маңызды ірі сауда серіктесі. Былтыр екіжақты тауар айналымы 55%-ға артып, шамамен 15 миллиард долларға жеткен. Кездесу барысында Антонио Таяни Қазақстанмен сауда, энергетика және өнеркәсіп саласы бойынша жан-жақты ынтымақ ынтымақтастығын нығайтуға атсалысатынын жеткізді. Сондай-ақ екі елдің кәсіпорындар арасындағы іскерлік кеңес құруға ниетті екенін айтты.
Хабарды жалғастырамыз. Бірінші қазанда тұмауға қарсы вакциналау басталады. Денсаулық сақтау вице-министрі Айжан Исмағамбетованың айтуынша, 2 миллионнан астам екпе дозасы сатып алынды. Олардың құрамында осы жылғы штамдар бар және бұл вакциналар дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының болжамдарына негізделген. Сонымен қатар мамандар өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда соңғы 2 айда тұмау мен жіті респираторлық вирустық инфекция жұқтырғандар саны 8%-ға өскенін айтты. Науқастардың дені Астана, Алматы және Шымкент секілді ірі қала тұрғындары. С 1 октября мы начнем вакцинация подлежат это уязвимо. Бірінші қазанда біз вакциналауды бастаймыз. Алдымен медицина қызметкерлері, созылмалы аурулары бар азаматтар, медициналық әлеуметтік мекемелердегі адамдар мен созылмалы аурулары бар балалар егіледі. Орта есеппен 2,5 миллион адам екпе алады. Бұл халықтың 12%. Қазақстанда қызылша жұқтырғандар көбейді. Бүгінде 4300 адамнан осы ауру анықталып отыр. Науқастардың 70% вакцина алмаған балалар, соның ішінде 60-65% екпеден бас тартқан, ал 20%-ның медициналық қарсы көрсеткіштері бар. Бұл туралы денсаулық сақтау вице-министрі Айжан Есмағамбетова хабарлады. Айта кетейік, қызылшаға қарсы вакциналау 2 рет жүргізіледі, ол баланың 1 және 6 жасында. Ошибочное мнение, когда қызылшадан тек вакцина арқылы қорғануға болады, өйткені ол өте жұқпалы ауру. Егер қызылшамен ауыратын науқас вакцина алмаған 10 адаммен байланысқа түссе, оның бәрі ауру жұқтырады. Ал біздегі вакцина дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымымен сертификатталған және ұзақ жылдар бойы пайдаланылып келеді. Бірақ бала қызылшамен ауырғаннан кейін вакцина салдырудың пайдасы жоқ. Елімізде жасанды жолмен дүниеге келген сәбилердің саны 5000-нан асты. Балалы болу бақыты аңсаған сәби бағдарламасы арқылы жүзеге асқан. Бұл жоба бойынша жыл сайын 7000 квота беріледі. Бірақ бағдарлама тек 2025 жылға дейін іске асады. Мамандар осы ретте оның шектеулі мерзімін 2030 жылға дейін ұзартуды сұрап отыр. Жалпы қазір бағдарлама қалай іске асырып жатыр, тілшіміз рет-ретімен айтып береді. Роза Батырованың жасы 40-қа жақын, 17 жылдан бері сәби сүюді армандап келеді. Дүниеге бала алып келу үшін 2 рет экстракорпоралды ұрықтандыру процедурасын қабылдаған. Алайда нәтиже болмады. Тек биыл 3-ші процедурада ұрық жатырына бекіді. 20 жасында тұрмысқа шыққан, 17 жылдан бері балаларымыз болмады. 2-ші ЭКО-дан кейін маған операция жасатты. Гистероскопия деген операция жасатты. Сол операциядан кейін, 2 айдан кейін уже ЭКО жасатты. Салды уже. Ауыр болады ғой, енді 3-ші попытка болғаннан кейін әр болмаған сайын стресске түсесің. Аңсаған сәби бағдарламасы іске қосылғалы бері 20 мың әйел жасанды ұрықтандыру қызметін алған. Олардың 8 мыңнан астамы жүкті болды, ал өзін аңсатқан 5 мыңнан астам сәби кедергісіз дүниеге келді. Не только женщин, мы сегодня говорим и о женском, и о мужском факторе бесплодия. Біз бүгін тек әйелдердің емес, ер азаматтардың да бедеулігі бар екенін нақтайту керекпіз. Оның негізгі факторлары көп. Қазір аңсаған сәби бағдарламасы жүзеге асып жатыр. Ұрықтандыру процедурасын жасамас бұрын ерлі зайыптылар жіті медициналық тексеруден өтеді. Мәселен, оларда артық салмақ болса, арылтамыз. Тамақтану кестесін реттейміз. Барлық кедергі болатын факторға шара қолданамыз. Елімізде әрбір 6-шы отбасылық жұп бедеу. Бұл ресми статистика. Дәл осы диагнозбен бүгінгі күні 15 мың ерлі зайыпты есепке алынған. Қазір экстра корпоралды ұрықтандыру процедурасын жасау қазақстандық дәрігерлер үшін аса қиын емес. Бүгінде елімізде 20-дан астам арнайы ұрықтандыру орталығы бар. Онда эмбриология және генетика бойынша заманауи құрылғылар жұмыс істеп тұр. Қазақстан Республикасында репродуктивті технологиялар деңгейі басқа европалық немесе Америкаға қарағанда төмен деп біз айта алмаймыз. 35 жасқа дейін пациенттер бізге келетін болса, кем дегенде 3-тен 1 бағдарламасы сәтті аяқталады. Ал 30-дан жоғары пациенттер, 40-45 жастағы пациенттерге ол бағдарлама саны өсе береді. Сондықтан нақты бір пациентке қанша бағдарлама жасау керек, ол ерекше өте ұғым. Бірақ зияны онша қатты ағзаға жоқ. Елімізде алғаш 28 жыл бұрын экстракорпоралды ұрықтандыру зертханасы ашылды. Содан бері 22 мыңнан астам бала дүниеге келген. Альмира Оразбай, Ербол Дайыров, Арман Ақшабаев, Хабар 24.
Экстра корпоралды ұрықтандыру әлемдік медицинада қалыпты құбылысқа айналды. Мәселен, Израильде қолдан ұрықтандыру кеңінен қолданылады. Таяу шығыстағы шағын мемлекет бұл салада жетекші орынға ие. Себебі Израильде демографиялық саясатқа ерекше мән берілген. Демография мемлекет табысының маңызды факторы. Израиль билігі әсіресе бұл ұстанымды ерекше қолдайды. Елдегі бедеулік мәселесімен күресу үшін Израиль жергілікті медицинасы түрлі амалдарды іздейді. Ақ халаттылар мәселені шешу үшін оның негізін анықтау керек деп түсіндірді. Проблема здесь. Мәселе мынада. Аналық без деп аталатын резерв бар. Бұл ұрықтандыруға қабілетті жұмыртқалардың белгіленген саны. Әйел балалы болу туралы неғұрлым кеш ойлана бастаса, бұл процестің күрделілігі соғұрлым жоғары болады. Осы себепті криоконсервация процедурасы елде кең тарауда. Репродуктивті жасында кезгелген әйел аналық жұмыртқа жасушаларын сақтап қойып, кейін экстракорпоралды ұрықтандыру көмегімен кезгелген жаста ана атана алады. Потому что за счет вот этого вот... Яғни 35 жасқа дейін аналық жұмыртқа жасушалар сау болады. Әйелдер мансаппен жеке дамуға баса назар аударса да, кейін денсау ұрпақты осылайша дүниеге әкеле алады. Медицинадағы қолдан ұрықтандыру саласы өте жас. Ең алғаш рет бұл әдіспен 1978 жылы дүниеге нәресте әкелінді. Сол жылдары сәтті операциялар 15% тұраған. Технология қарқынды дамып, қазір процедурасы бойынша жүкті болу ықтималдығы әлде қайда жоғары деңгейге жетті. На сегодняшний день... Бүгінгі таңда экстракорпоралды ұрықтандыру саны айтарлықтай өсті. Және біз сәтті операциялар үлесі 35-40% деп айталамыз. Израильде қолдан ұрықтандыру ісі бір емхана жүйесі бойынша жұмыс істейді. Барлық мамандар бір орталыққа шоғырланады. Бұл жұмыс барысын мұқият бақылауға мүмкіндік береді. Салада озық технологиялар барынша қолданылады. Мысалы, эмбриоскоп құралымен жасанды интеллекті пайдалана отырып, ең сапалы ұрық таңдалады. Рухани Асқар, Сергей Ауслендер, Хабар 24. Хабарым жалғастырамыз. Абай облысында бидайдың өнімділігі былтырмен салыстырғанда 5%-ға төмендеп кеткен. Бұл ауа райына байланысты ала жаздай жаңбыр тамбады дейді мамандар. Өңірде майлы дақылдарға сұраныс жоғары болғандықтан күнбағыс алқаптарының көлемін арттыру қолға алынды. Қазіргі уақытта 30 мың гектардай бидайдың орып жатырмыз. Ортаншы неміз урожайын істейміз ғой енді. Ол 6 центнер гектардан шығып отыр. Биыл 12,5-12,7 мың гектарға көбірек былтырғыдан. Өйткені жылдан жылға дейін гектарын қосып отырмыз. Енді өзіміз бағдарламамыз бар, сол бағдарламаға байланысты жыл сайын көлемін өсіріп отырамыз. Жыл басынан бері Қызылорда Павлодар автожолында 12 жол көлік оқиғасы тіркеліп, 16 адам қаза тапқан. Жол апатының басым бөлігіне жылдамдықты шектен тыс асыру себеп. Қазір республикалық автожолдарға зерек 2 жүйелері орнатылып жатыр. Ол көліктің жылдамдығынан бөлек мемлекеттік тіркеу нөмірінде таниды. Павлодардан Ақмола облысының шекарасына дейін 3 камера орнатылды. Республикалық маңызы бар тас жолда сағатына 140 шақырымдық шектеу қойылған. Нәтижесі жаман емес. 10 күн ішінде жол ережесін бұзудың 1,5 мыңнан астам дерегі тіркелді. Зерек 2 жүйесі қолданысқа енген сәттен бастап 10 күн ішінде жылдамдықты арттырудың 1627 дерегі тіркелді. Олар бойынша тәртіп бұзушыларға автоматты режимде нұсқамалар жіберілді. Айыппұл құны 20 миллион теңгеден асады. Қазіргі уақытта 12 миллион теңгенің 857 ұйғарымы орындалды. Орал қаласында алдағы 3 жылда автокөлік жолдарына түгелдей асфальт төселеді. Атқамінерлер осылай сендіріп отыр. Тек биылдың өзінде 76 шақырым жолды жөндеу жоспарланса, күні бүгін соның 66 шақырымы жөнделді. Бұл мақсатқа барлық қаржы көздерінен 10 миллиард теңге қарастырылған. Әртбесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Самара-Шымкент күре жолымен келген көліктер осы Шолохов көшесімен өтеді. Ауыр автомобильдердің салмағына төзбеген асфальттың тоз-тоз шыққанына бірнеше жыл болды. Биыл жөндеу басталып, Сырым Датұлынан Ғарифолла Құрманғалиев көшесіне дейінгі аралығы жуырда тапсырылды. 4 жолақты жол 6 жолақты болып кеңейген, көше абаттандырылған. Шолох бойында бұрын жүргізбейтін еді, қазір енді жақсы. Жүріп жатырмыз. Жақсы жүріп жатырмыз. Бұрын шопырлардың бәрі де жалғыз жасайтын еді.
жол жаман, анжир жаман, анжир жаман. Мына Шолохов көшесин. Мына буларга деген қазақша айтқанда шопырлар жылайды ғой. Енді машинаның зор деп баяғы ойдым-ойдым шоңғыр-шоңғыр. Жәнте деген бетіндегі сапасын деген шоңғырларды бетінде жауып кетуі мәселелер деген бәрі көзге көрініп тұр. Қазір мысалы деген бұл басқаша, басқадан қыл сияқты қан. Біздің қала бір қаланың бір өте бір жақсы көшесінің бірі деп есептеймін. Тек Шолохов атындағы көше емес, биыл қалада тағы 65 көше жөнделмек. Күні бүгін жоспарланған 76 шақырымның 66 шақырымына асфальт төселген. Шаһар басшылығы таяу 3 жылда қала жолдарын тегіс жөндеп бітіруге бел буыпты. Оралымызда 615 шақырым жол бар. Оның ішіндегі 150-ге жуық жолымызда, мүлдем асфальт жоқ. Көшелер. Негізгі жоспарымыз осы алдағы 3 жыл мен 5 жылдың ішінде қаланың барлық көшелеріне реконструкция жөндеу жұмыстарын жүргізу. Енді жылма-жыл осылай 70-тің үстінде шақырым жолды жөндейтін болсақ, алдағы 3 жылдың ішінде барлық жобаларды аяқтауға біздің үмітіміз де жоспарымыз бар. Биылғы президент жолдауында автокөлік жолдарының санына ғана емес, сапасына көңіл бөліп, жұмыстарды уақытылы аяқтау керектігі айтылғаны мәлім. Міндетін адал атқармаған компаниялардың жауапкершілігі де күшейтілмек. Бұл ретте Орал қаласының әкімдігі көтере алмас жоқпарды беліне байлаған екі компанияны сотқа беріпті. Сондай-ақ биылдан бастап қала әкімдігі тендерді күзде өткізбекші. Ең басты осы жобаларымызды күз айында мердігерлерді анықтап, қыс бойы инерттік материалды алып келу. Өйткені жазғы уақытта я локомотив жетпейді, я вагон жетпейді, жаңа битум мен шебеннің ортасында да мәселелер шығып жатады. Бұл бірінші мәселе. Екінші, әрине, бұл жобалар басқа өңірлерден, басқа кішігірім жеке фирмалар алып алып, олар сол дұрыс жобаны істемеуіне байланысты кейде біздерге ауытпашылықтар болып отырады. Былтыр Оралда 28 көшеге 30 км асфальт төселсе, биыл 66 көшеде 76 шақырым жол жөнделмек. Ал келер жылға 10,4 миллиард теңгеге жалпы ұзындығы 68 шақырымды құрайтын 33 жоба әзірленген. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Қанат Махмудов, Эльдар Аюпов, Хабар 24. Астанада еуропалық стандартқа бейімделген Ыбырай Алтынсарин атындағы кітап үйі ашылды. Бұл заманауи кітап дүкені ғана емес, түрлі рухани шаралар өтетін әдеби салон болмақ. Алматы кітап баспасының әдеби үйі кітап сүйер қауымға ыңғайлы етіп жасалған. Бұл заманауи кітап дүкені Алматы кітап баспасы директорлар кеңесінің төрайымы Эленора Батталованың бастамасымен ашылды. Жаңа әдеби кітап үйінде қазақ мәдениеті мен тарихынан сыр шертетін кітаптар көптеп қойылған. Сондай-ақ Алматы кітап баспасы дәстүрлі қағаз форматтағы кітаптармен қатар цифрлық оқулықтарды да жасап шығарған. Мәселен, Алматыдағы Абай атындағы кітап үйі ТМД елдеріндегі ең үздік дүкен ретінде бас жүлдені жеңіп алған. Ыбырай атындағы кітап үйі еуропалық стандартта жасалған, ішінде эксклюзивті таралымдар сатылатын болады. Бұл жерде қаламгерлермен кездесулер, жаңа басқа да жазушылардың дүниелерін тұсаукесерін жасауға болады. Мұнда шамамен 1,5 мың автордың 6 мыңнан астам кітабын табуға болады. Кітап дүкенінде ұлы тұлғалар сериясымен танысасыз. Абай Құнанбайұлы, Ыбырай Алтынсарин туралы әдеби оқулықтар мен олардың шығармашылығы заманауи үлгіде ұсынылған. Қазақтың балалары, алаш зиялыларының, қазақтың интеллигенциясын, қазақ жұртын, қазақ елін алғаш жылжытатын ұлттық мүддесін қорғап жүрген тұлғаларды жақсы білу керек. Автор ретінде Алматы кітаптың бір ерекшелігі, бұл деген бүкіл авторларға шығармашылық еркіндік береді, ешбір шаблон, ешбір шектеу қоймайды. Айта кету керек, Алматы кітап баспасының 11 дүкені және 2 кітап үйі бар. Әдеби салон көркемдігі мен ерекше дизайн арқылы бүгінде көпке танымал. Ертегілер мен танымдық кітаптардың сапасынан бөлек безендірілуі көз тартады. Оның ішінде Менің Қазақстаным топтамасының өзі бір төбе. Айнұр Қуатқызы, Арман Ақшабаев, Хабар 24. Ұлы дала жорығы басталды. 1300 шақырымға созылатын республикалық марафон бәйгеге биыл 20 команда жиналды. Олар Астана іргесіндегі Қаражыр ауылынан шығып, Түркістан қаласына дейінгі аралықта бағындырады. Әріптесім Аслан Қаженов қазір мәре сызығынан тікелей эфирге шығып, толыққанды ақпарат беруге дайын екен. Аслан, қалыңыз қалай? Сөз кезегі өзіңізде. Командалардың дайындығы қалай екен? Рахмет, студия. Өкінші көрейім, мына жерде байланыс нашар, дауыстарыңыз естілмеді. Енді біз қазір Елорда іргесіндегі Қаражар деген елді мекендеміз. Ұлы дала жорығы 2023 тура бір жарты сағаттан кейін басталады. Бұнда
Еліміздің барлық аймағынан 100-ге жуық қатысушы жиналды. 19 аймақ қатысады. Тізімде Атырау облысы жоқ, белгісіз себептермен. Қалған аймақтар шабандоздары да осында жылқыларда біреулері бірнеше апта дайындықты пысықтаған, біреулері бірнеше ай бойы дайындықты пысықтаған осындай үлкен әзірлікпен келді. Сөзім шыны керек, мен былтырғы жарыстың барысын бақыламап ем. Бұл жолы енді басынан бастап өз көзіммен көріп атмосферасын сезініп жатырмын. Өте керемет енді, және осындай бір ұлттық рухани нәрселерге толы, адамды бір рухтандыратын сондай көріністер. Қазір енді биылғы жарыстың барысын білу үшін жоба авторын сөзге тартайын. Бақшан Тұрлыбеков қазір қасымда. Енді былтыр басталды, биыл нені ескердіңіздер? Қандай бір олқылықтар болды, қателіктер болды, және оны қайталамау үшін қандай шаралар қолға алынып отыр биыл? Қайырлы күн. Мен былтыр қателіктер болды деп ойламаймын, бірақ біз жақсартқан тұстарымыз болды. Ол бұл жолы сағат таңғы 7-де жаппай старт болады. Арасында 2 минут салып әр команданың түсте сағат 2-де 14:00-де старт болады. Былтыр біз әр команда қай уақытта келеді, мәселен 7-де шыққан команда 10:30-да келсе 2 сағат демалдырып 12:30-да старт бергенбіз. 2 сағат әр команда демалдырғанбыз. Бұл жолы сағат, мәселен сағат 10-да келген команда сағат 2-ге дейін демала алады, 4 сағат. Тағы бір айта кетерлігі, мынау жалпы қашықтығы 1300 шақырым биыл. Бұл былтырғымен салыстырғанда 100 шақырымға артық, иә. Және енді бәрі ойдағыдай өтсе, бұл рекордтар кітабына енеді екен ресми. Гиннес рекордтар кітабы ғой Қазақстанның. Біз ондай мақсат қойған жоқпыз негізінде рекордтар кітабына енгізуге. Бірақ біз ат белгілер 1300-ді бастан аяқ жүріп өтетін аттарын ұсынып жатыр. Мәселен, Жетісудан ұсынып жатыр бір атты, Қостанай облысынан екі ат ұсынып жатыр. Және басқа да аймақтар қазір бірінші кезеңнен кейін, яғни 650 шақырымнан кейін аттарын жағдайына қарай қоспақшы. Соңына дейін алып барады. Ол командадан тыс болады. Баспасөз мәслихатында жақсы айттыңыз, бұл қазан аттардың емес, азаматтардың да жарыс деп соны бір нақтылап жіберсеңіз. Мәселен, аттар 1300 шақырымда ауысады ғой бір рет. 600, яғни әр ат 650 шақырымнан жүреді. Бірақ адам ауыспайды ғой. Сондықтан азаматтарды анықталатын дегені, бұл 1300-ге шыдау үшін де бел керек, денсаулық керек. Сол жігіттердің бұл сыналатын жарысы. Сосын енді жоба автор ретінде жалпы о бастағы мақсат қандай еді? Қысқаша түсіндіріп өтсеңіз, мәні маңызды осы шараның. О бастағы мақсаты біз 2019 жылы тағдырлы торғайдан сырлы созаққа деген маршрутпен жүріп өткен болатынбыз. Хан кененің ізімен деп, кенесарының созаққа барған сапарын қайталау үшін. Содан біз бұны ұлттық бренд ретінде жылжытуға болатынын байқадық, жігіттермен ақылдасып қазір осы бағытта жұмыс істеп жатырмыз. Жақсы, Бақшан, рахмет үлкен сұхбатыңызға. Сәттілік тілейміз енді, бәрі ойдағыдай өтеді деген үміттеміз. Көп рахмет. Көрермендерге айтарым, енді жоғарыда сөз болды, бүгін 20 шақырым, ал қалған 14 күнге созылады. 12 күн 100 шақырым, және соңғы күн тағы да 50 шақырым. Осындай аралықтар белгіленген, әр тоқтаған жерге шатырлар құрылады, сол жерде тамақтанады, жататын арнайы жабдықталған автобустар бар. Тағы да әр 20 шақырым сайын аттарға суаттар қойылған, міндетті түрде суару керек деген сияқты. Және әр 35 шақырым сайын, 50 шақырым сайын бақылау бекеттері бар, ветеринарлық жаңағы қызметтегі мамандар және төрешілер бар. Солардың тексерілуі міндетті. Осындай енді талаптар күшейтілген, кәм ережесі бірізге түскен. Биыл салыстырмалы түрде кәдімгі кәсіпқой спорттық жарыс деп толыққанды айтуға болады. Міне әзірге ақпараттар осындай. Жоғарыда айттым, елорда уақытымен 14:00-де басталады, және 14 күннен кейін дәл осы шабандоздар Түркістан қаласына жетеді, сол жерде жеңімпаз анықталады. Сөз кезегі студияда. Рахмет, Аслан. Я қадірлі көрермен, Астана іргесіндегі Ұлы Дала жорығы жайлы ақпарат бөліскен әріптесім Аслан Қаженов болатын. Еске салсақ, дәл осы бәйгеде былтыр Маңғыстау облысы жүлделі болған еді. Рахмет, Аслан. Біз сіздермен қоштасамыз. Әзірге айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.